Испанияның оңтүстігіндегі бұл баспана тастанды аңшылық иттерге қамқорлық жасайды. Испания үшін бұл үлкен мәселе. Қояндарды аулау маусымының соңында иелері иттерді өлтіреді, немесе көшеге тастайды. Мұнда 600-ге жуық мұндай иттер бар. Негізінен испандық галголар. Олар Еуропа мен Солтүстік Америкада ел аралық бала асырап алуды ұйымдастыру арқылы жаңа үй табуға тырысуда. Осы жерден үй жануарларының 90% Испаниядан тыс жерлерге барады. Жануарлар белсенділерінің айтуынша 2021 жылы елде 167 мың ит жойылған. Көпшілігі аңшылық маусымынан кейін. Кейбір иттер мұнда ауырып, немесе аяқ қолын ампутациялауды қажет ететін ауыр жарақаттармен келеді. Орталық оларға қамқорлық жасайды. Мал дәрігерлерді оларды құтқару үшін қолдан келгенін бәрін жасауда. Иттер аман қалды ма, жоқ па, оларға ат қойылады. Бұл иттердің көпшілігі осы уақытқа дейін қорқынышты өмір сүрді. Ал біз оларға ат қойғанда олардың сезімтал тіршілік иелері екенін растаймыз. Кейде бұл біз жасай алатын ең жақсы нәрсе. Жақында Испанияда жануарларды қорғау туралы заң қабылдауды жоспарлап отыр. Ол тұтқынға алынған үй және жабай жануарларды емдеу ережелерін өзгертеді. Үй жануарларын дүкендерге сатуға тыйым салады. Хайуанаттар бағын жабай табиғатты қалпына келтіру орталықтарына айналдырады. Бұл жағдайда тәртіп бұзушылар бас бостандығынан айырылады. Сонымен бірге социалистік партия заңға соңғы минутта түзету енгізді. Онда аңшы иттер мен дәстүрлі ауыл шаруашылығындағы пайдаланылатын басқа да жануарлар жоқ. Испанияда аңшы иттер бұғы, жабайы қабан және қоян сияқты жануарларды аулау немесе ұстау үшін қолданылады. Аңшылық өнеркәсібі жылына 5 миллиард еуродан астам табыс әкеледі. Үндістанда литийдің үлкен кен орны табылды. Бұл ел тарихында алғаш рет орын алып отыр. Кен орны Джамму мен Кашмирде орналасқан. Алюминий кенінің құрамындағы литий қоры шамамен 6 миллион тоннаға жетеді. Бұл бүкіл ел үшін жақсы оқиға. Жақында Үндістан негізгі өнеркәсіптік металдардың соның ішінде литийдің импортын арттыруға ұмтылуда. Олар оның электр көліктерін шығару жөніндегі жоспарларын жүзеге асыру үшін қажет. Осы уақытқа дейін ел литийді Аргентина мен Австралиядан сатып алды. Енді жағдай өзгеруі мүмкін. Литий электр көліктерін, ұялы телефондарды және ноутбуктерді зарядтау құрылғыларын жасауда қолданылады. Бұл металдың негізгі тау-кен орталығы Оңтүстік Америкада, Чили, Боливия және Аргентина аумақтарында орналасқан. Ол литий үшбұрышы ретінде белгілі. Литийдің үлкен қоры Австралияда, Қытайда, Конго Демократиялық Республикасы, Канада және Германияда бар. Сонымен қатар кен орындары АҚШ, Бразилия, Сербия, Ауғанстан және Ресейде белгілі. Бұл филиппиндік қалыңдық. Оның гүл шоғы болмаса, өте қарапайым көрінеді. Мұқият қарасаңыз, оның пияздан жасалғанын көруге болады. Филиппиндегі бұл көкөніс бағасының бұрын-соңды болмаған өсуі аясында ерлі-зайыптылар гүлдерден бас тартуға шешім қабылдады. Қазір пияз тауық еті мен шошқа етінен қымбат. Букет тойға келген 150 адамды таң қалдырып қана қоймай, әлеуметтік желіде хитке айналды. Айтпақшы, ол оңай болған жоқ, шамамен 5 келі. Тойға 4 күн қалғанда жоспарымызды өзгерттік. Гүлдер бір рет көрмеге қойылып, кейін лақтырылды. Неліктен сәл практикалық болмасқа? Филиппинде пияздың бағасы келісіне 13 доллардан асып кетті. Сондықтан жергілікті стандарттар бойынша той қымбат әрі бай болып көрінді. Біз мұндай кенеттен желідегі атақты күткен жоқпыз. Видео желіге тарайды деп ойламадық. Біз тойымыздың ерекше және ұмытылмас болғанын қаладық. Филиппиндегі пияз қазір өткен маусымдағыдан 7 есе қымбат деп хабарлайды ауыл шаруашылығы департаменті. Билік бұл үшін алыпсатарларды, сондай-ақ ауа райының қолайсыздығын кінәлайды. Алайда базарлардағы сатушылар тапшылыққа кінәлі емеспіз деп отыр. Билік қазірдің өзінде елге 20 мың тоннадан астам пияз экспорттауды тапсырды. Өнім бір келісі 2-3 долларға дейін төмендейді деп күтілуде. Сонымен қатар жергілікті егін жинау науқаны жақындап қалды. Суық суда жүзу немесе қыста жүзу – ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүр. Мұндай мерекенің жан күйерлері бұл көңіл күйді жақсартады, қуат береді, иммундық механизмдерді іске қосады және тіпті салмақ жоғалтуға көмектеседі деп айтады. Дегенмен заманауи ғылым суық суда жүзуді тұздың дәнімен қарастырады. Көптеген зерттеушілер оң әсер әлі дәлелденбегенін айтады. Олар қысқы суға түсу жүрек қан тамырлары аурулары бар адамдар үшін қауіпті болуы мүмкін екенін атап өтті. Олар сондай-ақ денсаулыққа пайдалы әсер ету үшін судың қаншалықты суық болуы керек екенін және жақсы әсер ету үшін қанша уақыт жүзу керектігін ойлайды. 25 жастағы Чикаго тұрғыны Дэнді әуесқой сарапшы деп атауға болады. Пандемия басталғаннан бері ол күн сайын дерлік Мичиган көліне сүңгуде. Оның ішінде ең аязды қыста мұзды жарып өтуге тура келген кезде.
Ол көңіліңді көтереді, жігерлендіреді, тіпті ең сұр күндерді де әдемі етеді. Және бұл күнді бастаудың тамаша тәсілі. Дінге қарап, көлдегі судың температурасы нөлден сәл ғана жоғары екенін елестету қиын. Бүкіл дене қуатқа толы, фантастикалық. Денеде тағы бір қорғаныс қабаты пайда болғанын сеземін. Ғалымдар мұзды суда жүзудің әсерін зерттеу қиын екенін атап өтті. Негізгі қиыншылық суға түсу жағдайларын имитациялау мүмкін емес. Қысқы суда жүзу қан қысымын көтеріп жүрекке жүктемені арттырады деген пікір бар. Бұл сау адамдар үшін қауіпсіз және оның әсері уақытша. Сонымен қатар суық судың әсері дененің симпатикалық жүйке жүйесін белсендіруі мүмкін. Құтқарушылар 13 жасар жасөспірімді Түркияның оңтүстік Хатай аймағындағы құлаған ғимараттың қирандыларының астынан алып шықты. Бала онда 182 сағат, яғни бір аптадан астам уақыт болған. Кадрларда баланың құтқарушының қолынан ұстап тұрғанын көруге болады, ал оны зембілмен жедел жәрдемге апарады. Бұл қыз Адзаман қаласынан табылды. Ол шамамен 4-6 жаста. Мен бір аптадан астам уақыт бойы көмек күттім. Енді командалар оның үлкен әпкесіне жетуге тырысуда. Мұндай керемет құтқарулар сирек кездеседі. Кейбір аудандарда іздеу жұмыстарын тоқтатып, үйінділерді талдауды бастау туралы шешім қабылданды. Түркия мен Сирияда жер сілкінісі салдарынан қаза тапқандардың жалпы саны 37 мыңнан асады. Бұл көрсеткіш сезісуде. Көптеген аудандарда операциялар жалғасуда. Жылу камералары мен күректердің көмегімен Қахраманмараштағы құтқарушылар кем дегенде 2 тірі адамды іздейді. Біз оларды тепловизорлардың көмегімен көрдік. Кешеде, бүгінде олар әлі де тірі және жақсы жағдайда, өйткені біз олардың денелерінің жылулығын сезінудеміз. Бір тәуліктен астам уақыт бойы құтқарушылар қоқыстарды мұқият алып тастап, туннелді тереңдетіп адамдарға жақындайды. Ғимарат іші өте қауіпті, сондықтан Түркияда айтқандай қазба жұмыс өте баяу жүруде. 160 мың адам апат аймағынан эвакуациялануға мәжбүр болды. Миллионға жуық адам уақытша баспаналарда немесе жай көшелерде қалды. Бұл түрік қаласы Адзаман. Жергілікті тұрғындары олардың өмір сүру жағдайлары өте нашар екенін айтады. Бір апта қорқынышты болды. Біз үмітсізбіз. Алғашқы 3 күнде гуманитарлық көмек болған жоқ. Жабдықпен бірге 3-ші күні ғана келе бастады. Қорқынышты жағдайдамыз. Мешіт ауласында ұйықтаймыз. Баспана таба алмаймыз. Су мен электр жоқ. Біздің барлық балаларымыз ауырып қалды. Қазір Түркияда үй салу сапасы көбірек сұрақ туғызуда. Кем дегенде мұқты үйлер салу керек, тергеу жүргізу керек. Мұнда олар адам өмірін бағаламайды. Аймақта инфекциялардың таралуына қатысты алаңдаушылық артып келеді. Түркияның денсаулық сақтау министрі жер сілкінісі аймағына құтыру мен сіреспеге қарсы вакциналар жіберілген және онда жылжымалы дәріханалар жұмыс істей бастағанын хабарлады. Нью-Йоркте жеңіл жүк көлігінің соғылуынан бір адам қаза тауып, 800 адам жарақат алды. Оқиға таңертең Бруклиннің Бей жотасында болды. Жүк көлігі жаяу жүргіншілерді, велосипедшілерді және скутер жүргізушілерін қағып кетті. Мұның бәрі 48 минут ішінде болды. Полицейлер болған оқиға туралы хабарлама алды. Олар Бруклиннен Манхэттенге апаратын туннельге кіре берсе, жүк көлігін жауып тастамас бұрын 5 шақырымнан астам жол жүрді. Жүргізушіні қамауға алды. Оқиға салдарынан 44 жастағы ер адам қайтыс болды. Зардап шеккендердің 8-нің ішінде полиция қызметкері бар. Адам ауыр, тағы екеуінің денсаулығы тұрақты халде. Қалған төртеуі жеңіл жарақат алыпты. Мен 86 жастамын, сондықтан мен үрейленемін, әрең жүрмін, тіпті қауіп төнген жағдайда шетке жүгіре алмаймын. Бұл қорқынышты. Қайғылы оқиға сол күні қазылар алқасы террорист Сайфулла Сайпуфқа өлім жазасын беру туралы шешім қабылдай бастаған кезде болды. 2017 жылы ол жүк көлігін басқарып Нью-Йорктің орталығында 8 адамды өлтірді. Полиция осы екі оқиғаның арасында байланысты байқамады. Қазір болған оқиғаның террористік акт болғандығының белгісі жоқ дегенмен, біз Нью-Йорк полициясы мен серіктестеріміздің барлық ресурстарын пайдалана отырып тергеуді жалғастырамыз. Полиция күдіктінің атын әлі атаған жоқ, алайда бір адам ол туралы ақпаратты журналистерге жеткізді. Оның айтуынша, жүк көлігінің жүргізушісі оның әкесі Вэнг Сор. Ол психикалық аурумен ауырады және бұрын зорлық-зомбылық, соның ішінде ағасына пышақпен шабуыл жасаған үшін сотталған. Сонымен бірге медициналық мекемелер ер адамды сот алдында өз әрекеттері үшін жауап беру үшін ақылға қонымды деп тапты.